көршінің қандай түрлері бар мысалы жаңағы айтып отырсыз тусқан тұс, көрші мұсылман көрші деген жағы. сосын жалпы енді ә, көрші мысалы ә, осы ә, басқа діннің өкілі болса да мысалы иә yeah, бұл турасында да ыыы ә, пайғамбарымыз ә, осы көршілік қарым қатынасты үш топқа бөлуге болады дейді бірінші көршің ағайының туысқаның оның сенде ә, ағайындық хақысы бар көршілік хақысы бар иә одан кейінгі туысқаның жақының мысал көршің ол да жақындық хақысы бар мұсылман болған үшін хақысы бар және көрші хақысы бар екі хақысы бар біріншінде үш хақы екіншінде екі хақы болды байды. ал үшіншісіне келетін болса, ол басқа дін өкілі дейік ғайридин басқа діннің өкілі бірақ сізге көрші ал ода қандай хақысы болады сізде оның көршілік хақысы болады сонда қарап тұрсаңыз пайғамбарымыз жеткен хабардан алатын біздің ғибратымыз кім болсын сіздің көршіңіз т мұсылман болсын мұсылман болмасын хақыңыз болады екен да яғни жақсы мәміледе қалу міндетті жаңа өзіңіз айтқандай ақыретте әр нәрседен сұраламыз ғой ол көрші деген үлкен мәселе оған арнайы тоқталып одан сұралатын боламыз оның хақысына кіріп кеттік па ия болмаса жаңағы ыыы ә, бөліп отырмыз туысқандық жағынан ағайыныңызбен бірге тұрасыз ортада дуал ғана бөледі болмаса ортада бөлімде жоқ оны бір бөліп айттық жаңағы туыс мұсылман көршімен тұрасыз оны бір бөліп айттық мұсылман емеспен тұрасыз онымен де оны да бір бөліп айттық сондықтан әр қайсысының қандай да болғанда жаңағы шыдамдылық болады ғой өмір болғаннан кейін әртүрлі жағдай болады соның барлығын исламдағы тақуалықпенен сабырлықпенен шыдап өтуіміз керек бұл да біз үшін бір сынақ әйтпесе болмайды бар жағы жақсы болып көрші жағы жақсы болса сіз ұтыласыз жақсы болмай қалса өйткені пайғамбарымыз не деді ол анық иман еткен жоқ деді